halk kursun. Bizdin polisiyalar jalgız men emes şırıldaytın. Bär halk şırıldaydı. Eşkanday silastık jok halk pen polisiyanın arasında. Nege halkta silamaydı? Nege halk sol kişilerge aylığın zarplatasın tölep otur? Osılay Patstavamen gana aytır штраф салып план жасайды. Қарағанды облысының именно Юго-Восток полициялары. Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Денсаулықтарыңыз қалай? Я вас не снимаю. Вот сіз осы водительді осылай отырғызып түсірген қасыңызға приказ шықты ғой сіздерге отырғызуға болмайды. Өзі мен тұрып қайдасып машина. А? Машина вам пригласить имеем право водителя. А, пригласить имеете, да? Конечно. Водитель не открывался, сам пришел. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы полиция қызметкерлерінің водительдерді, жүргізушілерді көлік құралдарына отырғызуындағы мақсаттағы шыққан приказ, ол сыбайластыққа қарсы күрес департаменті бар ғой, сыбайластыққа қарсы күрес департаменті, оған сыбайластық рисктер көп болғандықтан согласовать етіп бағанағы ішкі істер министрлігі мен бағанағы екі департамент өзара келісім шарт құрып басқа жүргізушілерді мемлекеттік көлік құралдарының ішіне отырғызбайтын болды. Себебі ол жерде отырғызса, қазір ары қарай видеоны көріп жатамыз, мүмкін келісіп жатырмыз деген сөздер болатын болса, ол уже үйреншікті әдет, кәдімгі күнде қалыптасқан бір әдеттердің бірі болуы мүмкін. Түсінді ме? Негізі отырғызуға тыйым салады. Қандай жағдайларда отырғызады? Өзінің шарттары бар. Бір предоставлять етеді, бір ровдыға, опорныйға, немесе витрезительге, немесе бір жерге жеткеру керек, жәрдем беру керек, больницаға. Сол сияқты мәселелерді отырғызса болады. Алайда, мынандай мәселеде хаттама толтыру, немесе оған бір жол жүріс қағидасын түсіндіру мақсатында қарастырылмаған. Немен нарушение водителя? Мына жерде, мынау, үйрететін жер неофициальный. Тағы айтып жатыр, мына қызметкер, мынау көлік құралын басқаруды үйрететін жер неофициально дейді. Бізде стандарт бар, нормалар бар, қағидаттар бар. Полиция қызметкерлері болсын, басқа госслужащий қызметкерлер болатын болсын, мемлекеттік қызметкерлер болатын болсын, олар міндетті түрде заң атауымен сөйлеу керек. Заңда мынандай-мынандай бапта, міне мынандай-мынандай деп дәлелдеп көрсетсе, тіптен жақсы, оның біліктілігін көрсетеді YouTube-та. Сондай мәселелерді көрсету керек, біздің полицияларымыз тек өздігінен айту болмайды. Но неофициально дейді. Бар ма дәлел неофициально екеніне? Кім жасап қойды оны неофициально қылып? Демек, жеке меншік біреудің жері, сіз неғып жүрсіз кіріп деген сияқты сұрақтар туындайды. Сол себептен полиция қызметкерлер бәрін дәлелдеп қағазбен көрсетсе екен. Мына автодром неофициально деп. Иә, не отыр? Бұл кісі передача рөлі, мына өзі де правасы ештеңе жоқ адамға машина үйретіп. Бар ма фактісі? Фактісі бар ма дейді бәрі? Көрсетіңізші. Видеоны көрейік. Сіз білесіз ба, 31-ші статья КУАП РК-да? Анау сертификаты бар ма ананың? Планшеттің видеоның сертификаттары бар. 30-шы статьяны білесіз ба? Білеміз. Сіз кім боласыз? Мен Қазақстан белсенді азаматы боламын, атым Жандос болады. Сіз куәлігіңізді көрсетіңізші. Жоқ, мен сізге түсіндім, мен сізді тоқтатқан жоқпын сізге. Кейбір полиция қызметкерлерінде осындай ұғым пайда болған, яғни тоқтатқан адамға ғана қызметтік куәлігін көрсетеді деген. Жоқ, ішкі істер министрлігінің, ішкі істер органдарының туралы заңы бар. Ол жерде 19-шы бөлім бар. Азаматтар көрсет деп талап еткен кезде көрсетуге міндетті делінген да. Менде свободное передвижение. Оны түсіндім. Иә. Мен напарным, мен қазір кісімен сөйлесіп алайын. Ассалам, қалдарыңыз ба? Сіздерде жол тежелет жоқ па сонда? Трассада жүрсіздер ғой. Это черта города. А. Сейчас дневное время суток. Ночное время суток. Ночное время суток біз киеміз. Иә. Енді көрсетіңіз, удостоверениеңіз көрейік та, сіздікін көрейік, өтініш. Жоқ, өзіңіз просто түсінетініш, мен не үшін көрсетіңіз? Жоқ, айтыңыз, не үшін келдіңіз? Не үшін келдіңіз? Себебі несіз? Мен келдім просто. Мен енді қалай? Келуге болмай ма, мына жерде жүруге болмай ма, сіз жеріңіз ба? Жандос па есіміңіз? Жоқ. Жандос қой? Иә. Понимаете? Иә. Адам мына жерде тұруға болмай ма сонда мына жерде? Тұруға болады. Машина айдап жүр мына кісілер. Көліктеріңіз көрсетесіздер ма? Көрсетеміз. Көрсетесіз? Мен не үшін көрсетемін? Мен білу керекпін ғой, сіз Қазақстан азаматы. Мен Жандос болып жатырмын. Енді айта саласыз. Көрсетіңізші, мынау сіз старшысыз ғой, иә? Данныйыңызды айтыңыз. Жандос болады мен. Жоқ, оны түсініп тұрмын. Сіз көрсетесіз ба, көрсетпейсіз ба? Мен себебі не сізге көрсету үшін? Сіз мен сізге сізді тоқтатқан жоқпын, өзіңізге. Мен сізбен танысқым келіп тұр. Бізде сізбен танысқымыз келеді. Менің атым Жандос. Мен қазір мына кісімен нарушительмен отырмын.
Енді сол осы нарушительге мен ана планшет, мына планшеттеріңізді былай қойған дұрыс па сіздерді? Білсе мырза. Атыңыз кім сіздің? Енді есімімді дұрыс болды. Жандос, Жандос мырза, мен аттас екеміз планшетпен. Мен қазір надо нарушить. Брат, ты видел свой видео, показал он тебе? Ты посмотри сперва. Ты скажи, требуй. Покажите видео, которое тебе сняли, что ты за рулем. Не покажите, если нету, тогда 10-й КОАП РК есть. Ты не обязан доказать. Ты можешь уйти гражданин, смело. Гражданин нашей республики. А какой разница? Адам был свой. Адам был свой. И ин бәрін тексерватырмын. Друг оқысы в розыск ташыр. Қайдан білем. Бірінші машинаның иесін тексерватырмын. Міне, Ахметжанов Марат Мұратұлы Қарағанды қаласы. Міне. Құжаттарын көрсеткісі келмейді бұл кісілер. Сіз өзіңіз көрсетіңіз. Мен өзімді көрсетемін. Сіз көрсет, өзіңіз біліңіз енді. Көрсетесіз ба? Көрсетпейсіз ба? Мен сіздерге не талмаймын ғой. Сіз көрсетіңіз шынау кісіні. Бізге мәлім болатын бір мәселе бар бұл жерде. Қазақстан Республикасының ішкі істер бұйрығына сүйене отырып, 175-ші бұйрығына сүйене отырып планшет шығарылады. Планшет соның ішінде нақты жазылған қандай мақсаттарда пайдаланылатын. Бірақ оның ішінде видеосъемка жасауға болады деген жері жоқ. Көп полицейлер соған сілтеме жасайды. Егер осы тұрған панельде тұрған планшет 175-ші бұйрыққа сүйене отырып шыққан планшет болатын болса, әрине оны видео түсіруге тыйым салады. Бұйрықтың өзі атап тұр. Өздері бұйрық шығарады да, өздері сол бұйрыққа қарсы жұмыс істейтіндеріне таң қаламын. Брат, требуй. Покажите, что вы. Оксимен, кадр, соли, сват, там изгоба. Чего, я так скажу, халай, сидер, сидер, брды жить, не блесва, джон, жру, ирежи, брды жить, не блесва. В нашей работе. А, я препятствую? Конечно, препятствуйте. Мы составим административный протокол. Прошу. Пожалуйста, составляйте. Ага. Можете отойти, не препятствуйте моей работе. Құрметті оқырмандар, әкімшілік бұзушылық кодексінің 667-ші бабы бар, полиция қызметкерлерінің заңды қызмет атқаруына кедергі туғызу деген бар. Кедергі болу деген бар. Бұл полиция айтып жатыр, қазір сен маған кедергі туғызып жатсың деп жатыр. Заңды қызмет атқарып жатырған болатын болса, ешқандай кедергі туғызуға ақысы жоқ ешкімнің. Дұрыс. Бірақ бұл жерде заңды ма, заңсыз ба істеп жатырған қызметтері? Басқа жүргізушіні, жеке тұлғаны көлік құралын ішіне отырғызып жатыр, отырғызып сөйлесіп жатыр, айтып жатыр, енді сөйлесіп жатырмыз, там, қазір естіп жатырсыздар ғой. Оксимен, қазір сөйлесіп жатырмыз ғой біз. Не, пускай вы так нельзя сесть. Нет, вы не вот сейчас данный гражданин сидит. В момент вы препятствуете моей работе. Вы можете отойти на метр 15? Екі тілде сөйлеу керек. Мынау адам бар ғой, мына жерде тұру керек. Ары қарай тұрасыз, мен жұмысымды атқарып жатырмын өзім. 10-15 метр деген сондай не бар ма? 10-15 метрге ары қарай тұру нем бар ма? Мен заң бар ма? Көрсетіңізші. Мен тағы айтам, мемлекеттік қызметкерлер тек қана мемлекеттің заң атауымен ғана сөйлеу керек. Заңның атымен ғана сөйлеу керек. Заңда шынымен Жандос мырзаның талап еткендей 10-15 метр ары тұр, араласпай тұр деген жері бар ма деп жатырды, талап етіп жатырды. Талап етсе, өзін дөрекі көрсетіп, уже провоцировать етіп, ары тұрш деген дөрекілік сөздермен айтып жатыр. Әлде біздің полиция қызметкерлеріміз осындай болу керек па? Бұған халық айлық төлеп отыр. Халықтың қаражатынан айлық төленіп жатыр. Халықтың қаражатынан мемлекеттік көлік құралы сатып алынды. Оны білмеймін не болып отырғанына жерде қазір. Провоцировать етіп отырған сияқты. Машинаны несіп кетсек ішке? Біздің налог. Біз сіздерге алып бердік осы машинаны. Халық алып берді ғой. Біздің налогтан алынған машина ғой. Или олай дұрыс емес па? Экспорт тұрса біз өзімізге. Жоқ, түсінете бер, сізге нетіп отқан жоқпын мен. Превышали свои полномочия. Вы скидываете, вы скидываете. И ты вырезаешь, что ты вырезаешь, они то с другой минут. А ну, кстати, вырезаешь еще не. Я вот сыгер, не вот тросыгер. Жоқ, туыс емес, танымаймын анау кісіні. Обязательно тану керек, туыс болу керек, немесе бір қандай да бір жақындық іс-әрекеттер болу керек пе? Егер жақындық іс-әрекеттер болса, жарайды деп көзін жауып жіберейін деп тұр ғой, бездействие қылып. Действиесін қолдансын, бірақ заң аясында қолдансын. Заң аясында қолдансын. Заңның көрсетілген нормалар бар өзінің, стандарттар бар, сол шекарадан шықпасын, сол шеңберден шықпай қызметтерін атқарса өте тамаша болады. Алайда әрбір қазақстандықты осылай заңсыз іс-әрекет істеп жатырса, әр қайсымыздың құқықтарымыз бар. Инспектор, сіз заңсыз істеп жатырсыз. Мына жерде мынандай мынандай деп, егер білсеңіз заңын, барып айтып түсіндірме жұмыстарын, профилактикалық жұмыстарын жүргізе аласыздар. Сізге сіз не себеппен келіп тұрсыз деген түсіндіріңіз бізге. Біздің жұмысымызға қазір сіз кедергі. Енді сіздерде қазір факті бар ғой, сіздер көрсете алмай отырсыздар. Қазақстан заңы бар ғой, отырғызуға болмайды. Екіншіден 1-7 білесіз ба?
Жол ережесі. Мен сізге тағы да түсіндірейін, жандос мырза, кешіріңіз. Жандос мырза. Уже төменде түсіп жатыр екі полиция қызметкерлері, сөздеріне қарасаңыз, жандос мырза деп отыр. Осы жерде тұрыңыз, видеоңызды деп отыр. Ол құлақ бәрімізде бар. Бұл кісіні біз сауал күштеп отырғанбыз. Тоқтаттық, сөйлестік, машинаға болама дедік, отырдық. Бұл кісі ештеңе еткен жоқ. Енді доказывать етсеңіз. Жоқ, сіз қазір маған түсіндіріңіз бұл жайды. Не үшін келдіңіз, бізге не үшін кедергі жасап тұрсыз қазір? Сізге кедергі жасап тұрған жоқпын мен. Енді. Ешқандай да кедергі жасап тұрған жоқпын мен сізге. Жай тұрмын мен, свободный передвижение. Я снимаю вот всех. СМИ-да керек жоқ. Сертификат. Мен өз блогым өзіме түсіріп отырмын болды. Сіз кімсіз? Блогерсіз ба? Мен жоқ, Қазақстан азаматы ғой. Жоқ, түсінікті. Сіз бізден нетіңіз? Енді біз сізден данныйыңызды сұрайық тұр. Жандос. Жандос. Білу керек пе? Бара берсін ба анау кісі? Жоқ. Қазақстан азаматы. Жоқ, енді неше көрсетем? Айтты. Қазір административный протокол составим. Қандай статьямен? Анау кісі күтші. После вас я. Да. Подтвердите, вот он, согласен. Көрсетеміз қазір. Көрсетсеңші енді, мен түсірмеймін бұны. Көрсетіңші. Жоқ, сіз енді қазір не істеп тұрсыз, түсірмеймін деп бізді камера түсіріп тұрсыз. Жандос. Көрс, бұл Қазақстан азаматы. Қазақстан қайда, откуда ты? Таджикстан. Таджикстан, покажи, что именно данный гражданин сел за рулем. Не, мы это докажем этому человеку. Докажите, все, без проблем. Жоқ, сіз. Не, не, такой, вот, надо занжок, что у меня свободное передвижение. Встаю, вот, могу, я не уклоняюсь машин, я вас машину не открываю. Неге, нет, просто сізге административный. Чего, не курсетесь? Сөз давалған жоқ, сізге. Масал, не курсетесь? Курсетесь, енді бұл Қазақстан, Таджикстан азаматына курсетесь. Сізге түсіндіру айтып атырмыз, түсіндірдік та айттық та курсетеміз да қазір. Они, получается, как тебя звать? Ладно, имя не мог. Они сразу документы забрали, да? Спрашивай, да. Не объясняли почему. Да? Вот эти не объясняли тебе? Они спрашивали, что кто за рулем. А ты сейчас? Нет, кто водитель. Ты сказал я. Я водитель, да, я пришел просить. Они утверждают, данный человек вот этот, да? Да. Ты спроси, докажите, пожалуйста. Ты имеешь право, это все на законах. Курсетесь? Курсетесь. Файзуллин мырза. Мен сіздерді позор ету мақсатында емес, сіздердің жұмыстарыңызды басқа біреу қайталамас екен. Басқа біреу қайталамас екен. Мүрсетсеш енді, факт болу керек қой. Жандос мырза, біз бәрін көрсетеміз. Вот қуатташ, оныншы. Сіз жаңағындай, неге машинаға отырдыңыз? Тоқтаттық, сұрадық. А, осы нөрі антенна ма сіздерде? Оныншы бол. Бұл кісілер кім? Подмога шақырыватсыздар ма? Ремендерді тақсаңыздаршы, өтініш сіздерге. Қарағанды және Түркістан облысының полицейлері ременге аллергиялары бар ғой деймін. Қышым ауыру тасып кететін сияқты үстілерін. Или заңды білмейді, немесе заңды белшесінің тізесімен батырады. Аха. Ассалам, қалдарыңыз қалай? Командир жолда сар. Аха. Ассалаумалейкум. Қазір. Жақсы. Келе жатып бізге тоқтап. Мен де жай келдім мына жерге. Семьяммен таза болып мен демалайын деп жолдың бәрін жауып қойған. Просто келіп сұрадым мынау кісілер неге тесіп атсыздар деп. Кім тесіп атыр? Ешкім тесіп жоқ, тоқтап тексеріп отыр. Сіз неге ремін тақпайсыз? Құжатыңыз болмай ма екен? Құжатыңыз болмай ма екен? Құжатыңызды. Таныссам болады ма сізбен? Командир жолда Ахметов. Аха, өте тамаша. Ахметов Талғат Хамитович. А қай жылға дейін? Жоқ, мен ажерде осы жерде жүрмін мен. Жүрмін. Бүгін жасамасаңызшы, инспекторға жұмыс істеп отыр ғой. Сіз құжатыңызды осы ғой екен. Сізге бөгетесін жасап жатқан жоқ қой, өзіңіз неге тесіп жатырсыз? Жақсы. Инспекторлар жұмыс істеп жатыр. Жоқ, мен тесіп жатқан жоқпын. Енді неге бөгет жасап жатырсыз? Маш, просто. Видеоға түсіріп отыр. Қайтесіз соны, жұмыс істеп жүрсіз. Аха. Анау. Семьяңызбен айналып жүре беріңіз. А, вот. 25-ке дейін. Сізбен сөйлесіп тұрмын. Жақсы, жұмыстарыңызды істей беріңіз. Жіберді ғой.
Bizde kazak türmen sümeyim olsun. Kereti de müşahit etir cümüşka kırsız. Men de simyam ne jerde jür koyum, ne jerde jür simyam. Oturgu olmay ma? Men kozga algan jokmu? Oturgu olmay ma ne jerde? Oturgu olmay ma? Köldün boyuna ordem olmayısı. Neden men jürgü olmay ma ne jerde aydalada? Siz başım koy men, ışık kaldı. Zavat etilmeydi. Zavat etilmeydi mi? Simyam jılınıp tursun, ton kaldı ne jerde jürde kıdırıp. Zavat etil olmaz mı? Ne jerge var alın mı? Çaksı. Siz var koy? Malkı sizge protokol tolturun, remen için. Siz de bir toktat mı? Ha? Siz de bir toktat mı? Çok. Özünüzge tiyip. Siz nege remen takpaysız? Siz özünüzge tiyip tiyip. Çok, siz nege remen takpaysız? Siz remen takası? Siz nege... Osunday Ahmetov Talgat degen kizmetkerler siyakta polisiyelerde adiye 9 yıl 10 yıl oktavda deyim provocировать etuge. Özü Kazakstan Respublikasının zanın kormettemey, zansız köylük kuralı baskarıp jür, beldik takpay. Ekeu de, jolaujı da, jürgüzüşü de. Екі хаттама толтыру керек жүргізушіге. Иә. Жолаушы тақпаған үшін соған толтырады, өзі тақпаған үшін өзіне тағы толтырады. Бұл не деген сұмдық? Қалтасында қол, басында бас киім жоқ. Не деген кісілік деймін де? Құзырет берілді, болды иә, бірақ ұмытып кетті бағанағы. Ел соған айлық төлеп отырғанын ұмытып кетеді де бұлар. Неме тақпайсыз? Сіз неме тағасыз? Сізге өзіңіз істі балалар жұмыс істеп отыр. Сіздің балаларыңыз ба не? Менің балаларым ғой іште. А? Siz ket kavuşmayız 593 bin siz ket olturu gerek. 593 bin kuaper kamin. Ket kavuşmayız kaç gayi gelet. Siz ge remeyi men olturu gerek. Gayi şahit koydum ben. Ket kavuşmayız gayi şahit koydum. İş kaydı ket kavuşmayız diyeyim. Ya cumhurbaşkanı çıksa. Başka cumhurbaşkanı değil. Olsun da Jaŋa Kazakstan'ın turguzuğuna at salsıp jürgen, ağartuşluk pen aynalsıp jürgenlerge ayağına кедерге кылып саган башка жумуш жок па деп коркутуп кадим үйүнүн терезелерин сындырып кеткен кой дагы кибир полицейлер ше осы баланын ше бир эки ирет видео түшүргөн үйүнүн терезелерин сындырып кеткен одан полицейлер арыз алмаган сондай бир приколдор чыгып жатыр бул жерлерде иә скоро жакын арада Карагандыга да барабыз көрөбүз Талгат сизден де жолугабыз мүмкүн исимиз түссе жолубуз түссе жок эми мен өзүм жүрүм го неге неге басып жүрсөңчү неменеге бизге энди сиз неге ремен такпайсыз ремен такпайсыз Айтышы, неге сол тіреліп тұрсыз оған? Осындай полицейлер зэктердің сөзімен, білмеймін бір по-черному сөйлейтін полицейлер таңғалам ше. Сіз қызметкерсіз ғой, заң атымен сөйлеу керексіз. Ия, кешірім сұраймын, қауіпсіздік белдігін тақпадым, шұғыл шақырту болғаннан кейін келген едім дегендей мақсатта бір айту керек қой, бұл не деген сұмдық мұны? Не тіреліп тұрсың деп? Өз құзыретін асыра пайдаланған емес па бұл құрметті оқырмандар сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды пікір қалдырыңыздар осыны министрлер көрсін сіздердің пікірлеріңізді де оқиды біздің құрметті министрлеріміз тіреп тұрған жоқпын сізді ешкім тоқтатқан жоқ өзіңізге өзіңіз әжге видеоға түсіріп жүрекке звондап зачем ұтынады енді сіздерді тоқтатқан жоқ ана машина тоқтатты протоколын жазып отыр Енді бар ма доказательство? Видеосын көрсетсеңізші. Жүр бар ғой, сіз не істеп жүргеніңізді мен білмеймін вообще. Қалай? Мен сонда басқа жерде жүру керек па? Бір Қарағандыда жүріп деймін, білмеймін сіз не істеп жүргеніңізді деп. Сізді ешкім тоқтатқан жоқ. Мен жүрмін ғой, маған жүруге болмай ма сонда? Енді бізге жұмысқа кірісіп отырсыз ғой сіз. Сіз жұмыстарыңызды атқарсаңыздаршы дұрыс. Атқарып отырмыз ғой, сіз неге? Енді неге дәлел көрсетпейді анау кісі? Дәлелі бәрі бар, көрсетті уже бәрі. Көрсетті, оформили. Енді сіз мойындайсыз ба, бұл жаңа бастықтарыңыз ба бұл? Командир взвода. Командир взвода. Ременге толтырайық. Мен сізге айтып тұрмын ғой, видео фиксацияны көрсетіңізші. Видео фиксацияны көрсетесіз бе? Мен сізге көрсеттім ғой жаңа. Көрсетіңіз. Өтініш толтырып. Видео регистраторын сіз айттыңыз ғой, көрсетемін. Көрсетемізші. Видео регистраторды енді. Сала біле көрсетемін дедіңіз ғой жаңа. Компьютерге саламыз. Сіз айттыңыз ғой, көрсете саламын деп. Дұрыс па? Мен қазір осы жерде тоқтаймыз қазір. Жолдас көрсетіңізші. Өтініш сізге не етеміз? Сол өтініш мен сізден тоже сұрап тұрмын. Видео регистратордан көрсетіңіз. Жаңа көрсеттім ғой, соткадан дәлел жоқ болды. Тұрған машина ғой, мен сізге айтып тұрмын ғой, видео регистратордан көрсетіңіз. Бағана былай айналып жүргенде тұрған жоқ қой бұл машина. Ременсіз келді ғой. Регистратор көрсетіңізші. Бұл жердегі ағартушылықпен айналысып жүрген Жандос Мырзаның айтуы бойынша көрсеткен видеоны көрсетсе, жүріп келе жатырған көлік құралын тоқтап тұр деп түсініп тұр ғой мына полиция. Қызметтік куәлігін көрсетпейтін полиция. Әлде қызметтік куәлігі жоқ па? Немесе ішкі істер органдарының заңның талаптарын вообще орындамайтын полиция ма? Вот что-то түсінбедік. Осындай нәрселер бар бізде.
Ахметжанов мырза мына. Биз бул сиздерди позор этүү максатта эмес. Мына осылай го мына. Бири-бирине салмайт, сан баарыбызга ортак мына. Мына семьям тоң калды далада. Жана сизге далилди көрсөттүм го мына жилет кийип алыңыз күчтү. Анау киси толтурасыз ба командир заводуга? Нет, протокол. Ремен мен 593 бет. Неше толтурмаңыз? Ременсиз го. Кайда келди ремен? Мына жерге келди го. Кызматкерлердин баарлыгы осындай ма? Алды тек Түркістан облысынын кейбир кызматкерлери менен Карагандынын кима? Калай ойлойсуздар? Бир дым көрмөгөндөй эмне менен толтурам? Эмне үчүн толтурам? Кайда келди бул? Деп да бир ири бир билмейм сиздерден күтөмүз комментарий. Кичине өшөтүн. Ия, ия. Көзгө сактап. Ия, жакшы. Ремен токтотуп толтурасызбы? Кандыс мырза, биз сизди сутап турган да жокпуз. Сиздин убактыңызды алып турган да жокпуз. Казыр сиз өз-өзүңүздүн убактыңызды өзүңүз алып турасыз. Сол жерде агартуучулук менен айналышып жаткан Жандос баурубуздун турганы, күтүп турганы сондагы зот командирге эки каттама толтуруп берүүнү суранып тур. Бирок алар акимчилик бузуучулук талаптар орундалмаганда далилденген нерсени бурмалап 660-чы бапка сайкес талаптарды орундамай жатырган жок па? Акимчилик бузуучулук кодексинин 660-чы бабы бар. Далилденип турган нарушениени бурмалап жалтарылса каттама толтуруудан. Демек сол толтурмай атырган полиция бар гой. Анау жасыл жилетке турган полиция. Соган 50 МРП штраф салат. Толтурасыздар ма? Айтыңыз, толтурмасаңыз мен бара берейин ДВД-га. Мисалы, Жандос мырза, ол кыса Оперш толтурасызбы? Сиз токтоткандар. Жок, толтурасызбы дейм. Сиздерде нарушение толтурасызбы? Өзүңүздүн убактыңызды өзүңүз алып турасыз. Толтурмайсызбы? Сизди эч ким токтоткан жок. Эмне истейсиз мага? Турайын ба энди? Жүрө берсеңиз сизди ким токтотту? Жок, энди анау кисилерге мен мына сиздер келдиңиздер го мына. Вызовту алдыңыздар. Толтурасыздар ма? Командир заводуна. Сизди өз убактыңызда. Жандос мырза, өтүнүч толтуруп жиберсиз. Жок, кандай флешка дейсиз? Мына жерде флешканы азыр көрсөтөм сизге, булай келген машина. Анау киси напарнигиңиз айтты, осы флешканын записи болсо толтурам деди. Сиз блогерсиз да, Жандос мырза? Жок. Казакстан белсенди азаматымын. Жок, түшүндүм. Баарыбыз Казакстан Республикасынын азаматы, дос па? Толтурасызбы, толтурмайсызбы? Менде мына жерде уже 3 мүнөт болду сурап турган, толтурасызбы, толтурмайсызбы? Мен сизге, сиз өзүңүз мага айтып турсуз го, сиз мен убактымды, мен сизди токтоткан жок. Жок, толтурасызбы, толтурмайсызбы? Мен сизге сол убактымды, Жандос мырза, өз убактымды жөн сүйлөшүңүз. Бир сурагыма жооп бериш, толтурасызбы, толтурмайсызбы? Балдарыңыздын карны ашып отур дейсиз, ал масада деп отурмун балдарыңызды. Конечно, сиздер өткөнү мына жерде кыдырып жүрдү го, балдарымды алып кетүүгө келдим мен. Демалыш күнү балдарым менен жаныма. Толтурасызбы, толтурмайсызбы? Жандос мырза, мен сизге так түшүндүрүп турмун. Сизге мен эчтеңе токтоткан да жокмун. Сизге эч кандай мен напарнигиңизди болом экен. Напарнигим? Ия. Уруксат ба сизде, уруксат ба? Өтүнүч полиция мырза. Ия. О, жилет кийип алыпсыздар мен. Тамаша. Казына регистрацияны көрсөтсөк толтурасыз го, ия? Регистрациянын видеосун көрсөтсөк толтурасыз. Сиз сразу келип токтотуп чечип салар эми. Көрдүңүз го өзүңүз. Өзүңүз ана жерде эмен. Менин осы видеороликтерде көрүп жүргөн полицейлердин басым көпчүлүгү алдаучу. Башка полицейлер алдамасын, YouTube'ка маскара чыкпасын деген максатта айтатын насихатын алдамасаңыздарчы. Алдыларыңызга накты видео көрсөтүп берип жатыр го. Эмне себептен толтурмайсыздар? Токтогондон кийин чечип. Ана жерден келип атам, мына жерден мына ошол жерден чечип жатып отурасыз. Сонда накаду чечүүгө болот ма? Өзүңүз көрдүңүз го. Накаду токтотуп чечип жатам. Көрдүңүз го? Жок, эмне болду? Бир жактан алып жолдон келип жаткан жок, кегилди го. А, кегенде на месте чечишке болот э булай. Резко токтоп чечип жатам, көрдүңүз го өзүңүз? А, жакшы. Регистрацияны ондо коспой коеюн ба? Бекер май эле далил берейин ба сизге? Толтурмайсыз э, бирок сиз. Толтурмайсыз ба? Мен сизге айтып турмун го, бул киши келди да, сразу снимать чечип жатам. Жакшы. Мен сизге жана эки регистратордун далилин баарын көрсөттүм. Сиз мага жана айттыңыз, машинам бузулуп кетет. Мен сизге көмөгүмдү тийгизейин деп. Айыл мына жерде кыдырып жүр да? Убатканда машинаңыздын кай жерисин деп отурсуз, айыл далада. Сизди жибердим ба видеону? Сүйрөп үй жагыңызга жеткизип коёюн. Машинаңызды. Бала чагам менен баары менен жүрсүз. Бала чагам жеткизип салыңыздар. Жок, машинаңызды мына жерде айдалап калай барасыз? Энди келеди го. Азыр машинаңызды тиркеп апарып чыгам.
Енді осы жерде мен үйткені сізді далада қалдыра алмаймын кішкентай балаларыңыз мен айыл. Осы жерге апарып тастаңыздар. Мен осы айылыңызды деп тұрмын. Бәріңізді, балашағыңыз мен машинаңызды көліп жүріп апарып тастаңыз. Сіз далада қалмайсыз ғой, біз сізді қалай. Давайте бірінші толтырайық мына кісіге, сосын апарып тастайсыздар мені. Яндыс мырза, мен сізге өз мен сізге дәлел көрсеттім ғой жаңа. Сізге өз көмегіңізді видео түсіріп отырсыз. Сіз толтырасыз ба? Уже мен неше сағат болды мен атта балашағам бәрі отыр. Жоқ, сіз толтырсаңыз протокол. Сіз ГАИ бойынша келдіңіз ғой, Жандос мырза. Мен осы жерде тұрдым. Жоқ, сізге заңдалды ғой. Вызов түсті ма? Менен түсті ғой, Жандос мырза. Менен? А, сізден ба? 102-ден түсті ғой вызов. Сізге. Жоқ. 102-ден вызов түсті ғой сіздерге. Түскен жоқ па? Маған неткен жоқ. Заңдаған жоқ па? Жоқ, звонда жаңа рацияға шықты 122 сіздер не қайда тұрсыздар деп. Иә, қабылдаңыз мен протокол толтырыңыз. Арыз жазасыз ба? Протокол толтырсаңыз, толтырмаймын десеңіз, мен бара берейін. Сіз арыз жазасыз ба сізден? Жоқ, жазбаймын. Бара беріңіздер, асыз. Толтырмасаңыз, өзіңіз біліңіз. Сізді ремен тақпаға тақтыңыз ба негізі? Иә, таққа мен шешіп тастадым. На ходу шештіңіз ба? На жерге келген таққа. А, на жерде шешіп тастадыңыз, иә? Сіз арыз жазасыз? Отдел полицияға барайық. Отдел полицияда арыз жазасыз. Сізге ма? Дальше больше уже меры принимать етеді ма? Сіз бара беріңіз, асығып тұрсаңыз. Мен асығып тұрған жоқ, мен сізге айтып отырмын. Отделға барып, отделға барып заявление жазыңыз. Мен мына 102 мен келді. Жоқ, мен кім? Екі азамат. Тыңдашы, пожалуйста. Білесіңіз, иә. Отделға барып арыз жазыңыз. Сосын арыз жазғаннан кейін меры будет приниматься. Бұл қай жақтан алынған тәртіп? Ішкі істер министрлігінің тәртібінде, уставында жоқ нәрселерді айтып тұр ғой, Талғат мырза. Ахметов Талғат. Сонда әрбір полицияның құқық бұзушылықтарын көрсек, видеоға түсірсек, оған хаттама толтыру үшін 102-ге звондап бір полициялар шақыртсақ, иә, жол патруль полиция болсын, учаскелік полиция болсын, УЗБ болсын, сөйтіп олар келеді де сол жерде хаттама түзбей прикрывать етіп бір бірін жалтарып жасырынып жүріңіз, РОВД-ға барып арыз жазыңыз дей ма? Не себеп, мақсаттары не бұлардың? Не мақсатта РОВД-ға барып жеке тұлға арыз жазу керек көрген нарушениен? Демек бәріміз сөйтіп жүрейік онда. РОВД-ға барайық, тірлігімізді тастап барып арыз жазайық, сөйтіп оның арызына 15 жұмыс күн ішінде жауап күтейік. Әшейін әкімшілік бұзушылық хаттаманы толтыра алмай ма? Әлде басшы құрамдарына толтырса үлкен бір айып бола ма? Не деп ойлайсыздар сіздер? Бұның артында учасковыйға береміз сізді, сол жерде арыз жазады. Учасковыйға барып арыз жазасыз, біз рапорт жазамыз. Ай, неге мынау кісілер толтырмай тұр? Біз рапорт, олар толтырмайды. Неге? Сізге толтырмай ма? Арыз жазасыз. Тыңдашы мені. Жоқ, мысалы айтыңызшы, мына екі ГАИ келді. Тыңдашы мені, мен айтып бітірейін. Барасыз, арыз жазасыз. Учасковый сізге 667-ші статья жолдырады. Воспрепятствовали нашей работе. Ой, Миша, 667 сізге жазылады. Мен рапортпен жазам. Аха. Мен осындай командир звода келдім, балалар мәше тоқтатты, 612-ші баппен 2-ші частімен протокол жазды водительға. Сіз кеп өзіңіз кеп видеоға түсіре бастадыңыз, препятствия на эту работу деп жазамын рапорт. Сізге 667 болады, содан кейін уже дальше больше команда ұшырса будет зарабираться. Жақсы ма? Әкімшілік бұзушылық кодексінің 667-ші бабында әдемі әрі көрінікті түсінікті мәдениетті қылып жазып қойыпты екі тілде, орысша және қазақ тілінде. Заңды өкіміне және талабына дейді. Заңды өкіміне және талабына қарсы келген кедергі туғызғандарды талабын орындамағандарға осы статьяны қолдана алады. Жаза берсеңіз шақырып. Жүріңіз отдел полицияға барайық. Мен бармаймын мен. Неге бармайсыз? Сіз арыз жазам дедіңіз ғой. Сіз обязансыз баруға. Біз сізді доставлять етеміз отделға. Доставлять етесіздер ма? Иә. Қалай доставлять етесіз? Неше жасап барасыз бізбен бірге? Бармаймын ешқайда. Неге бармайсыз? Сол. Неге бармайсыз? Жылға жазасыз, қазір жазасыз. Сіз уже вызов түсірдіңіз. Ол вызов бізге жабу керек. Түсінбісі? Бармаймын ешқайда. Барасыз ғой. Сразу протокол толтырады ғой обычно. Арыз жазасыз қазір бар. Арыз жазбай. Учасковый. Если претензий не имеете, нам. Жазыңыз онда, претензий не имею. Жоқ. Зачем осындай орыс-мұрысты қайтесіз? Өшіңіз ше, көзге жақпай. Көзге жақ. Сөндіріңізші фонарикті, көз көріп тұрмын. Сіз блогерсіз ба, неге түсіріп отырсыз? Жоқ, сөндіріңізші. Сіз неге блогерсіз ба? Сіз маған, мен сізге ескертіп отырмын, өшіріңізші фонарикті. Сіз блогерсіз ба, соткамен түсірмесеңізші? Мына өшіріп тұрмын ғой мен. Бастыққа түсіріп тұрмын ғой. Мен сізге айтып отырмын, өшіріңізші телефонды. Машинаңыз бұзылып тұр дедіңіз. Иә. Машинаңызды, а?
Машинам бузулуп тур. Бузулуп тур, биз сизге көмөктөшөйүк. Тарт жериңиздер анда. А? Тарт жериңиздер. Хорошо. Семьямда анда дөө бара берсин, кресло жок кой. Жандосмурза, сизге кресло туралы эч ким эчтеңе айтып турган жок. Негизи Жандоска жүр деп турганы белгилүү болуп калды. Бир полицияны жерде сыбырлап, актагы. Актагы полициянын кулагына сыбырлап, казыр ичинде баласы бар. Арнай баланы ұстағыш кресло бар ғой, кресло жоқ екендігіне хаттама толтырасыңдар деп күтіп тұр. Жандос серуендеп жүрген бала шағасын алып кетуге келген өз көлігімен, бірақ креслосы жоқ. Мен жүре алмаймын, креслом жоқ қой дейді. Сізге кресло жайланып айтып отырған жоқпыз деп полиция не ескертіп жатыр. Көрдіңіздер ме, рұқсат етіп жатыр. Яғни бопсалап жатқан сияқты. Сіз сізге көмегімді айтқызайын деп тұрмын. Машина түсініктеме жазып беріңіз. Комплект болна, бұл ішерпін. Сіз офистан жүрек пе? Жазбаймын ештеңе, мен қолым ауырып тұр. Ары жазыңыз отделға. Сіз алып барамыз отделға, жүріңіз. Алып барыңыздар. Отыра алмаймын ешқайда. Енді айтып тұрсыз, алып барыңыздар, алып барайық. Түсініктеме жазып тұрыңыз оны. Сіз жаңа жүрекке обращение жасадыңыз ба? Иә. Енді сол. Тарт жеру керек. Тұрас жоқ. Балаларым не істесін, түсіп бара берсін бе үйге? Жандос мырза, сізге кресло жоқ қой, жаяу бара берсін. Кім айтты сізге кресло туралы? Жандос мырза. Ешкім тоқтатқан жоқ. Ағас, кресло туралы сізге біреу бірдеме айтты ма? Ал не гражданский ол кісі? Ол кісі такси тосып, такси тосып жана бізге келіп, такси шақырып келіп. Жақсы, сіз сияқты демалып жүрген адам сияқты. Жандос ешкім тоқтатқан жоқ қой мұнда. Мен мына жерде жүрмін ғой мен. Сіз өзіңіз келіп, өзіңіз не айтып отырсыз? Жақсы. Жақсы, сау болыңыздар. Тартып жібересіздер ме? Иә. Балаларды онда сізге отырғызайық. Жандос мырза. Жанұяңыз өзіңізбен бірге отыра берсін. Мен сізге ештеңе айтып тұрған жоқпын. Жанұяңыз бәрі өз машинаңызда отырады. Сіз неге қайта-қайта біздің машинаға отырғызайын деп отырсыз, жанұяңыз? Енді кресло жоқ қой. Не істейміз, кресло жоқ. Жаяу қараңғы болып кетті уже. Машинада отырады жанұяңыз. Ешқайда. Шы, тартып жүріңіз онда. Тұрас жоқ менде. Үзіліп қалды. Бала шағамның ремендерін тақтым. Жаңа сіз ғой бара жатырмыз ғой. Бара жатырмыз ғой біз отделға. Біз отделға бара жатырмыз. Сіз жаңа айттыңыз ғой отделға бара жатырмыз ғой. Жаңағы полицейский мырзалар. Детский кресло жоқ қой. А? Мен сіздер бара бер дедіңіздер ғой. Құрметті оқырмандарым, не деген қызық видео е? Мынандай полицияларды не деп ойлайсыздар? Кім қалай ойлайды? Адами, қазақилық. Мен білмеймін. Менің айтатын сөзім жоқ. Сөзді сіздерден күтеміз иншалла. Оларды алып кеттім. Мен отделға бара жатырмын. Жоқ, бере алмаймын. Вы неправильно поступаете. Вы только что разговаривали, сказали, поехали в отдел. Детское кресло жоқ. Жаңыз бара бердіңіз ғой, Жандос мырза. Так, вы в интернет выложите то, что они сказали, бара беріңіз. Вы сказали, бара беріңіз. Все, это видео есть, оно будет в интернете. Жаңыз Жандос мырза, боқтың. Жандос мырза мысалы жаңа айтты ғой, бара берсін отделға деді. 7-ші отделға бара жатырмыз міне. Видеода бар. Балаларды онда сізге отырғызайық. Жандос мырза. Жанұяңыз өзіңізбен бірге отыра берсін. Мен сізге ештеңе айтып тұрған жоқпын. Жанұяңыз бәрі өз машинаңызда отырады. Сіз неге қайта-қайта біздің машинаға отырғызайын деп отырсыз, жанұяңыз? Енді кресло жоқ қой. Не істейміз, кресло жоқ. Жаяу қараңғы болып кетті уже. Машинада отырады жанұяңыз. Ешқайда. Шы, тартып жүріңіз онда. Балаларым не істесін, түсіп бара берсін бе үйге? Жандос мырза, сізге кресло жоқ қой, жаяу бара берсін. Кім айтты сізге кресло туралы? Жандос мырза. Иә. Ешкім тоқтатқан жоқ. Ағас. Кресло туралы сізге біреу бірдеме айтты ма? Ал не гражданский ол кісі? А? Жоқ. Первое предупреждение, потом... Анау жерге тоқтайыншы, анау жерге. Құжаттарыңыз қалай? Ау? Құжаттарыңыз. Құжатыңыз ма, не үшін? Детский кресло жоқ дедім ғой сізге. Ішкі істер министрлігіне
Қызметке түсу үшін қанша жыл оқиды? 4 жыл, 5 жыл, 10 жыл. Тек поставаны үйренген сияқты ғой мына екі қызметкер. Қазақстан Республикасының азаматтарын поставить ету үшін үйренген сияқты ғой. Талайын көріп жатырмыз ғой, наркота салып жібереді, дискі салады, пистолет салады. Енді міне көріп тұрсыздар. 30 жыл осындай қылып жұмыс істеп келді. Жаңа Қазақстан деп шырылдап отыр. Президентіміз Тоқаев Мырза, министріміз, ішкі істер министріміз Ахметжанов Мырза. Не себептен бұлар жаңа Қазақстанға, жаңа Қазақстан құруына атсалыспайды? Сол ескі жүйемен, сасық жүйемен, ұрлық жүйемен, бағанағы 30 жылдық тығылып, ұрлап, поставить етіп жүрген жүйемен әлі жүр. Жаңа сіздер осы бара берді. Сіз блогерсіз ба? Мен блогер екен, мына полиция. Соған штраф толтырасыз ба? Құрметті оқырмандар, бұл жерде не деп ойлайсыздар? Бағана өздерінің басшы құрамдары келді ғой. Зодный, Талғат Хамитов па, Ахметов па. Сол келген кезде көрсетіп берген видеоға қатысты хаттама толтырмады. Ал жай қарапайым халыққа хаттама толтырайын деп жатыр. Ито өздері бопсалап, аяқ астынан жа подстава қылып тұрып толтырмақшы ғой. Бір водитель машина айдап баратырды, ішпеген, тоқтатып ап, аузына арақты құйып, сен іштің деп хаттама толтыратын сияқты осы көрі. Аха. Енді 744 744 пен маған адвокат шақырыңызшы. Бұйырсыз. Я перевод адвокат 744 пен. Жақсы ма? Мен тосам. Переводчик адвокат. Жандос Мырза. Анаға білмегенсіп тұр мына полицейский. Сіз жаңа өзіңіз бара бердіңіз ғой. Балаларыңыз ғой, бара беріңіз деп. Мына блогер полицейский екен мына. А? Е, мына ремендері бар ғой мына. Қараңыз. Терзен аш. Сіз өзіңіз айттыңыз ғой, екі сөйлейсіз ба не? Сіз. Аха. 700 сіз өзіңіз айттыңыз ғой, екі сөйлейсіз ба не? Сіз. Аха. Ұялы бір шетте тұр ғой, бітеп суға түсіп қалған мысық сияқты. Сөйтіп сіз өзіңіз айттыңыз ғой, жүре бер, кресло жайлы әңгіме болып жатырған жоқ десе, сізге ешкім ештеңе айтпады деп қояды. 744 пен маған не шақырыңыз? Адвокат пен юрист бесплатный. Жақсы ма? Юрист без формы. Пожалуйста, құжатын береміз заңға бағынам. Юрист без формы болсын. Аха, жақсы. Сіз жаңа неге бара бер дедіңіз, түсінбедім. А? Аделға енді бара берейін ба? Асқа мынаны көрдіңіздер ба? Аделға барыңыздар дейді, балаларымды бәрін жаңағы тушалап. Жаяу бара берсін, жоқ барма қойсын дейді мынау Жандос Мырза. Міне Қарағандының полициясы міне. Сосын отырғызып алады да, арттан міне видео тоқтатады да, ремені жоқ қой дейді. Міне біздің полициялар өтініш құтқарыңыздаршы міне. Өтініш сіздерге. Сіздерге айтайын. Мынау дұрыс істемеген әрекеттеріңізден бар ғой. Шын дейді. Сіздер алдап алып барасыздар халықты ше. Жандос Мырза айтады, отырыңыз дейді. Сіз маған 667 мен жазады дедіңіздер ғой, иә? Мен отделға бара жаттым, записі бар міне. Балаларымды ременге тақтым, бәрі, иә. Келе жатырмын. Үлкен. Не жоқ, қараңыз, қараңыз. Жоқ, айтады, бара беріңіз. Мен айттым, сіздерге отырғызайын. Жоқ, бара беріңіз. Далада маса ғой дейді, айдала ғой. Барып келе жаттық та, мына жерге кетіп қалғанда, міне осы жерге келіп қалғанда, мен тоқтатады да, құжатын сұрап отыр. Мен келіспеймін. Мен алдап кетті. Маған 744 пен адвокат, юрист бәрін шақырыңыздар өтініш. Соны бәрін қайтейін деп едіңіз, сіз өзіңіз өзіңіз бастадыңыз бірінші. А? Зачем ол сізге керек, айтыңызшы? Типа айтып жатыр ғой. Бұны қайтейін деп едіңіз, сіз өзіңіз өзіңізге басыңызға сауда салғалап алып деп жатыр ғой. Не деген сөздер шіркін, а? Абай атамыз айтпаған ғой сөздер. Қаяқтан тауып алады деймін де осындай шешендік сөздер. Ай Алла. Типа айтып жатыр ғой, сен мен қауіпсіздік белдігін сіз түсірдің, енді мен сені де солай түсіремін. Деп бопсалап жатқандағысы ғой мынау взвод начальниктері. Қас қараңыз, мен сіз үшін. Не үшін? Үш сотрудник үшін ұстаймын. Мен имею право. Мен бұңып көтеріп жатқан жоқпын. Өйткені мен құқығым Қазақстанның бірінші конституцияның бірінші статьясында мен құқығым тапталып жатыр. Ағатай. Атыңыз кім? Жандос па? Айта беріңіз, Жандос. Осының бәрін өзіңіз бастаған, өзіңізге тиісіз. Сотрудниктер протокол жазады. Мен тиіскен жоқпын. Протокол жазады ғой сотрудниктер. Мен тиіскен жоқпын, мен сол жерде жүрдім. Өзіңізге видеоға түсіре бастадыңыз ғой сотрудникті, айтыңызшы. Иә, өйткені. Не үшін? Сіз мына 667 мен жазасыз, иә, мысалы. Мен жазамын, участковый жазады. Иә, участковый жазсын, шақырыңыздар участковыйды. Участковый отделда ол.
Енді барайық та айтылған. Жүріңіз кет. Балалар не істейін енді тағы? Жүрші, бара беріңіз мен өзім алып келем, барш. Балаларды алып барасыз өзіңіз? Жоқ, барш, мен осы кісімен келем қазір. Кроспен жүресіз, жүрші. Балаларды не істейсіз енді, айтыңызшы мені, балаларымды. Жүріңіз, мен өзім отырамын, жүрші. А? Осындай заңсыз қызмет атқаратын полицейлерден тағы не күтсек болады? Қазір машинаға отырып жатыр. Ары қарай көреміз. Мен де көрмедім. Бірге көреміз. Мүмкін машинаға дискі, пистолет, наркота салып жіберу мүмкін. Немесе бір заңсыздық, бағана Хизбут Тахрирдің парақтарын салып жіберу мүмкін. А? Негізі жеке басым басынан өткенде ондай ситуация. Полицей мырза. Полицей мырза. Аша алмаймын. Сізден қорқамын мен. Жоқ, жүріңіз отделге, мен сізбен бірге барамын, сопровождение. Бала шағамды не істейін? Жоқ, сіз дұрыстап айтыңызшы. Отыра берсін мен бала шағам, мен бірге барамын, жүріңізші отдел полиция. Ремен, андай ременмен отыра берсін ба далада? Ремен, отыра берсін. Ашыңыз. Сопровождение мен, сіздің артыңыздан жүрем, бара беріңіз. Жүріңіз, мен отырам деймін де. Жоқ, отыра алмаймын. Сіз менің машинам бұл. Қайтесің, зачем отношения портите? Отырдың, адам сияқты отырам деймін мен сізге. Жоқ, сіздер, мен қорқып тұрмын. Сіз сопроводпен барайсыз өтініш. Сопроводпен. Жандос, мен сізге айттым, жүріңіз бірге барамыз деймін. Отырашы мен анда. Жоқ, жоқ, отыра алмайсыз. Мен гайт, мен қазір 100 не шақырайын участковый, я? Участковый келмейді олар, 11-ге дейін дежурный участковый ғана бар отдел. На, әкеш участковый, заңдар беріш. Дежурный участковый отдел полицияда деймін. Барайын сол жерге. Жүріңіз, мен сізбен барамын. Сопроводпен барайын. Жүріңізші деймін. Жоқ, қорқамын мен сізден. Мен ештеңе істемеймін деп жүрмін, мен сотрудникпін ғой. Жоқ, қорқамын мен сізден. Мен ештеңе істемеймін деп жүрмін, мен сотрудникпін ғой. Жоқ, сізден қорқамын мен, жаңа сотрудниктердің іс әрекеттері дұрыс болмады. Ашыңызшы, мен сөйлесейін. Аша алмаймын. Тромбайын мына жерде сіздің. Мынау. Ашыңызшы бірге барамыз деймін. Бармаймын мен. Мен жоқ, мен барамын. Сіздердің арттарыңыздан барайын. Барып мен кетіп қалдым сотрудниктермен. Жалғыз қалмаймын ғой. Жүріңізші бірге барамыз деймін. Жоқ, мына тұр ғой сотрудниктеріңіз. Жүріңізші бірге барамыз, сөйлесейік деймін. Не үшін? Ашыңызшы. Аша алмаймын мен, не үшін ашамын? Маған юрист, адвокат 744. Видео қызық болып отыр. Қайта-қайта мен шыға бердім ба ортаға, видеоны көрсетпей. Не деп ойлайсыздар? Отырғызам ба, отырғызбай ма? Видеоны кесіп тастағансың ба? Ары қарай екінші бөлім деп. Ой алла, түрін қарасаңызшы, такой наглый, иә? Мен ештеңе істемеймін, жүріңізші. Деп анандай адамды сендіріп ше, түрін қарасаң. Аллах разылық үшін деп айтып жіберейін деп тұр ғой мына түрі. Мен шақырыңыз, мен тиісті штрафым действительно. Юрист пен адвокат қазір келмейді олар түнде. Қалай 24 сағат қой, келеді. Таңертең 10-да заявка береміз, 22-ге. Жоқ, мен тосамын. 10-ға дейін тосайын онда осы жерде. ДТП болғанда адвокат келеді ғой. Адвокат келеді ғой ДТП болғанда. Отырсақ па, уже бармаймын мен. Арқа сап. Все, жақсы. Полиция мырза. Балаларымды қараңыз, енді сіз алда кетпейсіз ба? Ременді. Ременді тағып тұра берсің ба? Капеева 7-ге жүріңізші. Ременді тағып тұра берсің ба? Тағып тұра берсің. Аха, все. Бұлардың мақсаттары не? Сонша РОВД-ға келіп арыз жаздыру. Арыз дегенді любой жерде қабылдай береді. Даже место прежисте қай жерде болған жайтта арыз қалдыраламыз. Толық құқымыз бар біздің. Бұлар неге бағанағы неге кіргізейін деп тұр РОВД-ға? Апара жатыр өздерінің ордасына. Оны да көре жатамыз. Естеріңізге сала кетейік, Шымкент қаласында кезінде РОВД-ға кірген бір бала өлі шықты. Сол себептен бүкіл Қазақстан елі РОВД-ға кіруге қорқып қалды. Кейін азаматтықтарды қабылдау отделіне бағанағы фронт офис деген ашылған болатын. Соларда істегені жақсы, себебі камерамен отыра аласың. Ішке камерамен кіргізбейді ғой. Ары қарай көре жатайық деп болатын. Сен мырза, сізді бола ма? Жоқ, рұқсат па сізді? Осылай дұрыс па? Қарашы балам. Көрші. Мына екі балам осылай тағып сағат 22:53. Міне сопроводпен Гапеева 7-ге бара жатырмыз, Қарағанды облысы. Сөйлесейік деді, отырайық деді. Мамырза қағаз берді, қазір объяснительный жазамыз. Маған сосын не керек? Заявление жазу керек. Отделге кіреміз қазір. Отделге кіріп па? Иә. Мен қорқып тұрмын сізден. Неге қорқасың? Жаңағы іс-әрекеттеріңіз. Иә. Онда адам сияқты. Өндіріңізші ана нені, видео камераңызды. Не жазып берейін сізге, объяснительный ма? Начальнику ОВД, ОП, полковнику ЮСТН дейді. Кім аты жөні полностью? Талғат Нығматуллинович. Талғат Нығматуллинович. Мынау полицейский сол, оны
объяснительный жаспер. Объяснительный жаспер, что вы забитал да ременьсіз жүрді ғой бұл полицейский. Енді айтады, ішерпете тек бұны жаңағыдай. Объяснительный жаспер, мирный путем. Осы сөйтеміз ғой, мирный путем или что? Қоймайсыз. Жоқ, қоймай мен. Міне, қазір мен Қарағанды облысының Гапиева 7, осында мен сопроводпен алып келді жаңағы видеода андай. Енді жалынып жатыр ғой, объяснительный жаспер енді там жандос қоймайсыз я деп та. Штраф салдырмағанса қоймайсың деп тұр ғой. Шаршаңыз жатыңыз келе ме үйге? Балаларым. Жеке қоймайсыз. Сағат 23:11 вызов жасадым. Сол енді. Әке дейін. Ау, мен сіз бізді өшіріңізші да видеода. Жарайды, өшіріңізші. Полиция мырза. Өтінішсіз кім боласыз құтқарыңызшы мені. Участок боласыз ба? Мынау кісі негізі құқығын таптап отыр бірінші сәтте. Ау, құтқарасыз ба полиция мырза? Жылап тұрған азаматты құтқарамыз қазір келем деп қашып кеткен ба полиция? Ой алла. И напишите тут вот прям возле входа сидит сотрудник полиции и примет у вас заявление. Ахметжан мырза мына видеодағыдай көріп отырғаныңыздай мен вызовты да шақырмай отыр мына жерде. Гапиева 7-де. Қарындас шақырып жүрші өтініш. Жәке, мына осылай қоя сал. Жәке, телефонды. Нөмірі 40 78 71 72 12 Қарағанды облысы Гапиева 7. Мына осы халықты Ахметжан мырза мына халықпен осылай істейді. Жандос. Мына өздеріңіз көріп отырғандай мына құрметті Ахметжан Марат Мұратұлы. Мына Қарағанды қаласы Юго-Восток полициясы полностью құқығын таптады. Аяқпен таптаса да мына өздеріңіз көріп отырғандай. Халық көрсін, ел көрсін. Мынау қашан бюрократиядан шығамыз, қашан жаңа Қазақстан боламыз. Мен сыйлаймын, құрметті президентін сыйлаймын, сіздерді сыйлаймын, заңға бағынамын. Бірақ Юго-Восток жаңа Қарағанды қаласы Юго-Востокқа қонаққа бардық. Сол Каргудың қасында бір көлдің жағасында таза ауамен демалуға шықты. Мен арттарынан машинамен бардым. Сол моментте көрдім 122-ші полицейский порт нөмірі адамды қасына отырғызып барып айттым. Заң шықты, отыруға болмайды деген. Одан командир батальондар келді. Ременсіз. Жүзекке заңдадым Юго-Востоктың. Жіберді сол қасындағы полиция 122-ші порт нөмірге сол кісілерге шығып, сол кісілерге айттым, мені заявлемді қабылдасын деп. Мен айттымын, доказывать еттім, видеосын көрсеттім, ременсіз. Содан балашағамды қасыма отырғызып алдым сол жерде. Ол кісілерге айттым, мен балашағам жаяу бара берсін дедім. Жаяу бара берсін. 500 метр жер осы жерде тақауда. Жоқ, Гапиева 7-ге барайық. 667 мен маған толтырам деді. Мейлі, толтырсын. Бірақ сіз протокол неге салмайсыздар? Заявление ғана жаз дейді. Фактын көрсетіп тұрмын, соны өзінде салған жоқ. Әйел бала шағам қасында отыра берсін деді. Арттағы ременге будым. Содан мені 1 километр өтпей, 5 минут өтпей артынан тоқтатып, детский сиденьяны жоқ. Таза подстава, көріп тұрғандай таза подстава. Ақырында объяснительный жаза сал. Жаңағы командир батальон айтады, жаза сал объяснительный. Біз саған протокол толтырмаймыз, сен маған протокол толтырмайсың. Солай ғана мені жіберді мәжбүрлеп. Объяснительный жаздым, айту бойынша стресспен жаздым, давлениемен жаздым, что видеоны ешқайда жібермеймін. Осындай осындай, бірақ сонда да бұл видео халық көрсін. Біздің полициялар жалғыз мен емес шырылдайтын, бәр халық шырылдайды. Ешқандай сыйластық жоқ халық пен полицейдің арасында. Неге халықты сыйламайды? Неге халық сол кісілерге айлығын, зарплатасын төлеп отыр? Осылай подставамен ғана айтыр, штраф салып план жасайды. Қарағанды облысын именно Юго-Восток полициялары. Өйткені құқығым тапталғаннан кейін. Бірлікпен өзімді сабыр ұстап, кешірім өтінем. Барша бұл жерде мен ешқандай кайф алмаймын. Бұл жерде таза жұмыс істесе екен. Шымкент қаласында басқа облыстарда көріп жүрміз. Полицейлері әдемі жұмыс істейді. Біздікінде емес Қарағанды облысында. Жұмыс істемейді өзі бізде.